жазыңыз аккуратно. Басқа білмеймін енді. Егер де біреуде экран жазатын программа болса, экран жазып алыңыздар. Әне, сол жақсы. Ең негізгісі, ең безопасный сол. Мына жерде біз вектор деген классымызды шаблонный қылдық, универсальный қылдық. Енді мына шаблонды түсіндірейін мен сіздерге, пока кіріспес бұрын. Мына жерге CPP файлға барамыз да. Include my vector, солай ма? Так, бұл неге my vector-ді көрмей отыр? Вектор H, не, май вектор H-ты қосып отырмыз. Сосын енді мына жерде айтайық мысалы үшін, мен май вектордың типі ішінде қандай еді май вектордың ішінде? Удалит етіп тастайық. Не. Май вектор, да? То есть біздің типіміздің аты май вектор. Айтамыз неге? Май вектор тип. Май вектордың типі integer деп отырмыз. Көріп отырсыздар ма, балалар? Енді айтамыз, енді V1 мысалы үшін pushback 12 дейміз, потом V1 нүкте pushback мысалы үшін 20 дейміз. Вот. Енді мына жерден былай істеп көрек. For integer i нөлге i кіші V1 нүкте size-дан i++ сосын мына жерге айтамыз мысалы үшін cout V1 ИТ болды. End of line. Көрдіңіз ба, біз егер мысалы үшін осы векторымда интегерлер сақталсын десем, ол маған интегерлер сақтап беретін болады. Так, мына жерде менде бір қате шығып тұр. Негати көрейік. My ticket не объявлен идентификатор. Бұл қай жерде? My vector H. Ага, дұрыс қой, бұл май тикет болмау керек, бұл қай тип болу керек? Та тип болу керек? Тип. Ньютте бафсайде өзгерткен болатынмын, қазір тағы да қате шықса түзете саламыз. Міне. Так, бұл менде қате лақтырып жіберді, немене қате көрейік. Негізі басынан бастап жазған дұрыс еді, уақыт үнемдеймін деп бар нәрсені жаза салып едім. Апа, если бір уақытыңыз болса, сіз алдында бір Политех онлайнға күшті түсіндіріп салып жүреніңіз ғой, бір 15-20 минуттық видео секілді қалып сала аласыз ба кейін? Өзіңіз бір бос болған кезде. Мұны қараңыздар, уақытым бұрысып алар, уақыт катастрофа болды да менде. Сіз ойлаған ғой, өздеріңізге прямой түсіндіріп сала салам депші. На, балалар қайта-қайта записті өшіріп қойып жатыр, әйтпесе әпәдем болып жатыр еді. Бұқтен дөнді қаз қалай бар солай айтып берем, потом уақытым болса бөлек салам түсіріп. Аха, рахмет апай көп. Балалар бірақ орысша болады, ренжімейсіздер. Апай, анаусы. Орысша бәрі түсінеді ғой. То есть, менде как бы екі жұмыс, бір жұмыс болады. Так, енді былай істейік мына жерде. Енді обалдар жоқ, мен арнайы қазақ тобына бөлек жазып атсам, енді не істеп отыр енді? Не істеймін енді? Қылатыным жоқ. Мінекей мына жерде мысалы үшін вектор дедік. Не, 12-ні сал дедік. Көрдіңіз ба, buffer size 6-ға тең болып тұр. Неге buffer size 6 деп тұр бұл? Көріп отырсыздар ма, міне бұл бір current size 1, buffer size 6 деп тұр. Неліктен? Мінекей. Мына жерге келетін болсақ. Міне buffer size 6 деп просто бір балалар сұраған екен ғой менен. 6 бола ма, неше болады деп солар үшін. Алты деп қойғамын. Мінекей, енді қараңыздар. Pushback кетті, current size 2. А, мына жерде бір қате, бала, бір условие қате өткен көрдіңіз бе? Current size да 2, buffer size да size 12, current size 2, buffer size 6 болып қалу керек мына жерде.
Бір қате бар на жерде. Неже қарады? Buffer size. Current size. Кіші немесе теңмес, на жерде қате кеткен условиден. Current size үлкен немесе тең buffer size. Егер current size buffer size-дан асып кеткен жағдайда қана не істеу керек балалар? Жады бөлу керек, солай ма? Енді қаз көрек басынан бастап. Мінекі FNF 10. Мінекі current size 0 басында, current size 1, buffer size 6. Дұрыс. Current size 2, buffer size 6. Астын көріп отырсыздар ма балалар? Міне астындағы көріп отырсыздар ма мыналардың размерлерін білдіріп тұр ма астындағылар? Е, көріп тұрмын. Міне FNF 10 дейміз, ол 12-ні тым жақсы шығарып берді. Енді маған тым жақсы қылып нені шығарып беру керек? Міне 12-ні және 20-ні шығарып берді ма? Шығарып берді, да? Бар болған бір ғана условие, бір ғана шарт балалар біздің есебімізді түгелмен как бы бұзып тұр. Енді қараңыздар балалар, мына жерде бір нәрсе бар. MyTicket-ке келейік, MyTicket ашқам. MyTicket емес, MyVector ашқам. Қараңыздар, мына жерде қалай ойлайсыздар балалар? Алдыңғы сабақта мен сіздерге алдыңғы сабақтың алдында алгоритмдердің тиімділігі туралы айтқан болатын. Бұл жердегі векторға элемент қосудың тиімділігі қандай болады деп ойлайсыздар? Егер де жаңағы, мысалы үшін менде 1000 элемент болса, ол жерге 1001-ші элементті қосу үшін орын жетпей қалса, мен 1000 элементті қайтадан көшіруім керек. А жаңа жадты ашу керек болсында? N плюс. Жаңа жады ашып, мына жерде білесіздер ғой, кеңейту үшін біз жаңа TMP дегенді аламыз да, TMP-ға вектордағы бар элементтерді саламыз да, сосын қайтадан бұтты жаңағы array TMP-ға көрсетіп тұрғандай қылып жазамыз да. Мына жерде TMP тең array емес, мына жерде array тең болады, неге болу керек? Мынау да қате, міне көріп отырсыздар ма? Міне мынау бір студенттен келген жұмыс болу керек мен. Қалай қабылдай салғам? Сол енді қайтадан мінекей енді келесі мына темплейттің қызығын қараңыздар. Не мен егер мына жерде string деп бергім келетін болса, чтобы строкалармен жұмыс жасасын деп, көріп отырсыздар ма? Енді мына жерге строка саламын, мысалы үшін hello және world. Екі строка салғым келіп жатыр. World дейін. Міне запускать етемін. Міне шығарып тұр ма балалар? Шығарып тұр. То есть мынау параметризованный тип, мен типті не күйінде беремін балаларына жерге, параметр ретінде беремін. Көріп отырсыздар ма? То есть вектордың объектісін жариялаған кезде мен айтамын, мен оның типін параметр ретінде беремін. Мен т-ның орнына не қойсам, класспен жұмыс жасаған кезде т қойылған жердің бәріне соны түсін деймін. Мысалы үшін егер мен мына жерге integer қойсам, т-ның барлығын неге ауыстырып шық деймін? Бүтін санға. Бүтін санға. А егер де ана жариялау барысында тыны орнына стринг қойсам, барлық жерге не қойып шық деймін? Жолдық мән. Жолдық мән қойып шық деймін. Строка. Строка қойып шық деймін. Түсінді ма балалар? Вот. Енді қараңыздар, сіздерде бір қызық нәрсе бар балалар. Қалай ойлайсыздар, мына пушбэктің тиімділігі қандай деп ойлайсыздар? Помните, мен айтып едім ғой, big O-лар. Мысалы үшін O 1 бар да, болмаса жаңағы O N бар. Солай ма? Болмаса O N квадрат. Екі N плюс 1. Дұрыс айтасыз, екі N плюс 1 болады, да? Екі N плюс 1 болады. Бірақ біз айттық, 6-шы лекцияны қарап шыққан болсаңыздар, біз коэффициенттің барлығын, мысалы үшін егер екі N плюс 1 деп тұратын болса, плюс 1 ма, минус 1 ма. Коэффициент жойылады. Екі N плюс 1 деп атын болсақ, мына бос мүшелер жойылады. Бос мүшеден кейін не жойылады? Коэффициент жойылады. Коэффициенттер. Дұрыс айтасыз. Сонда бұл жерге элемент қосудың тиімділігі қандай болады? ON. Көріп отырсыз ба? Иә, иә. ON болады. Бірақ балалар қараңыздар, бұл ON дейтін это самый худший случай, егер буфер толып кеткен жағдайда. Ал егер де орын болатын болса, мен просто элементті келем де соңына қоса саламын ғой, мына жерде көріп отырсыздар ма? Егер де ешқандай шарт қарастырылмайтын болса, жаңа элементті келіп массивтің соңына қоса саламын. Сол ол не болады? Тек бір ғана операция жасайын да, онда бұның тиімділігі қандай болады, күрделілігі бұл оператордың? Константы болады. Вот.
Вот самый наихудший случай это линейный, самый наилучший случай деген, ең жақсы жағдайы, бұл сызықтық деген. Түсінікті ма? Енді келесі мәселені қарастырайық. Мен сіздерге жаңа лекция басталған кезде уәде берген болатын. Біз сіздермен pop-back-ты білесіздер, insert-ті қарастырайық, давайте. Сөйтек пе? Я бы. Ал маған, допустим, массивтің басына элемент қосу керек, болмаса ортасына элемент қосу керек, сондықтан мен айтамын, void, insert, да? Сонда жеге айтам, const, ну что, копиясын создавать етпешіміз, үлкен объектілерді беріміз бұл қой, солай ма? Одан өзге integer position-ы болсын, мен қай орынға қосатынымды айтқым келеді. Енді осының несін жасасақ, міне. На inline дегенді көріп отырсыздар ма, балалар? Иә. Обычно жаңағы дәл осы файлдың ішіндегі жазылатын болса, сіздің кластың файлдың ішінде жазылатын болса, сол функцияларды осы жерден алынып шақырылу керек деген арнайы метка қояды да, сонда сіздің программаңыз ол метктің реализациясын басқа файлға барып іздеп жүрмейді, уақыт құртпайды, оған ол осы жаңағы метктің реализациясын қайда іздейді, осы файлдың өзінің ішінен ақ іздейді. Түсінікті ма? Помните, біздер метктің реализациясын басқа файлдарға шығарған кезде ол inline дейтін ештеңе болмады ғой, да? Ол деген мысалы үшін кез келген хидерді көрген кезде программа түсінеді. Кез келген программа түсінеді, что ол дейтін басқа бір файлға барып қарау керек екен. Ал бұл жерде inline десе, ол түсінеді. Аха, басқа файлға барып уақыт құртудың керегі жоқ, не дейді, осы жерден ғана көре салам дейді. Түсінікті ма, балалар? Енді қараңыздар, енді былай істейік. Осының былай істейміз біз. Insert қой. Insert-тің бірінші политикасын қарастырайық, қалай жасайтынымызды. Былай бар. Мысалы үшін менде бір вектор болсын. Нәң бәрін алып тастайын, жаңа балаларға сабақ түсіндірген қазір. Осы менде бір вектор бар делік, міне, вектор бар. Бұл вектордың ішінде мысалға дейтін бірнеше элемент бар. Міне. Кішкене сурет салып үйреніп қалдым балалар, дистанционканың пайдасы. Енді мына жерге, ну, мысал үшін, 5 элементтен тұратын массив бар делік. Енді мен айтамын, осы массивке, мен мысал үшін, ішінде және сандар бар делік, мысал үшін, 23, 56, 11, ну, 112 болай берсін ларына. Арғарай сосын, балар мұқияттың даңыздар, өткені осы сияқты есеп сіздерге неге берем мен ана, СРС-қа берем. 21 дейлік, мысал үшін 45 дейміз. Түсінікті ма? Енді қараңыздар, мен айтамын, мен бұл жерде екінші индекске әкеліп, 200 деген мәнді қосқым керек дейм. Көріп отырсыз ба? Сонда бұл жерде бұлай өзгеру керек, мәселе бұлай болу керек. Мысал үшін 23, 56 орындарында қалатта, мұна екінші индекстегі 112 бір орынға не істеп кету керек? Бұл тек қана, хотя insert бізде мысал үшін массив абсолютно пустой болса да жұмыс жасау мүмкін ғой. Ол кезде ол пластик. Тонкостарын қарамай қойық, негізгі случайды қарайық мысал үшін. Егер де current size, айталық insert жұмыс жасау үшін менің current size-ым тең емес болу керек, неге деймін? Нөлге деймін. Солай ма? Элемент бар болса ғана позиция туралы әңгім айт дейміз. Солай ма? Вот. Сосын, бұдан кейін, егер current size тең емес нөлге болатын болса, және де, мына позиция бар емес па? Кіші немесе тең болатын болса неге current size-ға?
Только сол кезде ғана элемент қос деймін. Түсінікті ма, балалар? Вот. Сосын былай болады. Карн сайз тең емес нөлге, позишн кіші карн сайздан. Сосын мен айтам мына жерде. Карн сайз тең болады. Өйткені бір элементке арттырып жатырмын ғой. Демек, менде элементтердің саны нешеге артады? Бірге артады, солай ма? Бірге артады. Yeah. Вот. Сосын, бұл плюсті жасағаннан кейін. Так. Мен жалпы негізі буферді тексеруім керек еді. Мен негізі буферді тексеруім керек еді. Нәрсе былай болу керек. Буфер толып та қалуы мүмкін ғой, да? Мұның алдында былай болу керек. Егерде current size үлкен немесе тең болатын болса, бұл жерде қалай істейміз, балалар? Ойластыру керек, қараңыз. Менде current size-ым нешеге тең болуы мүмкін? 4 элемент толып тұрған болуы мүмкін, солай ма? Current size үлкен немесе тең болатын болса, бақ сайздан мен жадыны 2 есе үлкейтіп алуым керек. Сұрастар ма? TMP тең болады неге, балалар? New int емес, TMP-дің типі қандай, балалар? T. T TMP тең болады указатель еще. New T. Қанша элемент бар, балалар? 5. 5 демей-ақ қояйық, бүйтейік. Баф сайзды, қараңыздар, егер карын сайз баф сайздан үлкен болатын болса, менде баф сайзым не істейді, балалар, как обычно? 2-ге көбейтіледі. Сосын баф сайздың жаңа мәні бойынша орын бөлем, солай ма? Сосын мен бұлай істеуім керек. Жаңаға элементтің ішіндегі бар элементтер ол for integer i тең болады 0-ге. Сосын мына жерде қараңыздар, балалар, мен элементтерді қалай бар солай көшіріп алмаймын. Мен дейтін бұл жерде как раз такена позишнды не істеп кетуім керек, позишнды пайдаланып кетуім керек, солай ма? I кіші позишны I плюс плюс көріп отырсыздар ма? То есть мен мына жаңағы элементтерді, мына басындағы элементтерді көшіріп орнына қойып кетуім керек қой, босқа жұмыс жасамау үшін, түсінікті ма? I плюс плюс деймінді. Сосын айтамын мына жерге TMP ИТ тең болады, else ИТ дейм. Ана массивтің позишнға дейінгі орнын көшіріп кетем. Түсінікті ма сіздерге? Вот. Мен айтамын. Там. TMP бұл дейінгіні көшіргеннен кейін айтамын. TMP position тең болады. TMP position тең болады. Неге дейін, балалар? Мына объектқа тең. Ну, мына беріп отырған объекті мен тең. Енді мен бұл, мына көріп отырсыздар ма, мына одан кейінгі элементтер бар емес па, одан кейінгі тұрған элементтер мыналарды, соларды бір позиция алдыға жылжытуым керек. For integer i тең болады position, дұрыс қой, position-нан бастап элементтер жылжытам ғой алдыға қарай. i кіші current size-дан. Ай, кіші current size ба? Ай, кіші немесе тең current size ба? Қазір разберемся. Мына жерде и позициядағы элементтерді. Кіші немесе тең болу керек ше? Кіші немесе тең болу керек па current size-ға? Біз әлі позиционды қосқан кезде кіші немесе тең болмайды ма? Дұрыс айтасың, мына жерде бір индекс реттеуіміз керек. Темпі ит тең болады неге, else и плюс керісінше, қараңыздар. Темпі ит керісінше. Темпі и плюс первый тең болады else ит-ға. Current size-дан кішіміз дұрыс, өйткені ол ана жерден элементтерін алып тұр. То есть мынау қараңыздар, екінші индексті элементті үшінші индекске көшіреді, үшінші индекстегі төртінші индекске, төртінші индекс деген қайда көшіреді? Бесінші индекске.
көшіреді. Мінекей. Осылай болады. Бұл егер де current size buffer size-дан үлкен болатын болса. Ал егер де ондай болмайтын болса, now current size-тен current size плюс бұл бір ең соңында. Ал басқа жағдайда егер current size үлкен болмайтын болса, жай ғана ненің ішінде жылжытуымыз керек па? То есть мына жерде былай болу керек. Позишнға тиіспейміз. Мына элементтерді ана суап арқылы жылжытуымыз керек маларды орындарына көріп атыс па? Мына 12-ні жоқ қыл жіберуіміз керек қой. Ну, мысал үшін бізге мына 200-ді мына позишн орнына қою керек та. Ол үшін 112-21-дің орнына келу керек. 21-45-дің орнына келу керек. 45 бір орынға алдыға жылжу керек. Қалай істейміз бұны? Or integer i тең болады. Постқа. I кіші. i++. Мен егер балалар былай айтсамшы, else i плюс 1 тең болады. Else i десем дұрыс па бұл, дұрыс емес па? Мен айтам мысалы үшін, мына жерге 112-ні жаз десем, не болып кетеді балалар? Мынау 21 жоғалып кетеді ғой, солай ма? Ну, бір балар, бір обходной жолы бар, мен сізге қазір көрсетем. Қалай жасайды? Бір какой-то, ну, там, Т типті, Т деген, не жариялаймын, айнымалы, осын айтам. Т тең болады, else, i плюс 1, суопинг арқылы, ана позишндағыны, неге, жадының сыртына шығарып жібереміз. Else, i плюс 1, сосын, else i плюс 1 тең болады else it. Сосын else it тең болады тыға деймін. Вот, то есть бір орынға көшіріп жібердім ана элементтің барлығын. Одан кейін мына жерде өстіп көшіріп жібергеннен кейін мына жерге жай келіп айта салам мысалы үшін. Else position-ға әкелде жаңа объектін салып тастай деймін. Түсінді ме балалар? Сонда қалай болады? Мына жерде егер де 112 тұратын болса, 112 21-мен алмасады, 112-нің орнына келеді. Дұрыс па? 21 мінекей, 112 21 мінекей. Қалай болып отыр? шегініп кетіп отыр ғой мына жерде. Қиын тақырып өген абай. Ну, қиынна қиын енді айтатын жоқ. Та тең болады объектик. Таға объектін жазамыз. Мына жерде орындарын жылжыту керек мына жерде. Жаңа қосымша массивпен шығара салған оңай негізінде. Мында былай істей салайық. Звондап жатқанбыз. Былай істейік балалар. Қараңыздар. Мына жерде бафферді үлкейтеміз дейік та, бафферді үлкейтеміз де, былай көшіреміз дейік. Ал егер ондай болмайтын болса, онда сіздерге сол оңай жолын көрсетейін, мынау замудренный түрін потом кейінірек басқаша шығарып дайындап бере саламын. Жарай ма? Ана жерде егер жадыны бөлетін болсақ, солай болады, а мына жерде болатын болса, баф сайзды үлкейтеміз. Бәрін біріктірейін деп едім, қайта-қайта бөліп жазбай. Мына дәл осы болады да, мынау дәл осы, дәл осыны осылай көшіреміз да. Мынау баф сайызды үлкейтеміз. Басқа жағдайда ештеңе жасамаймыз, бірақ бәрібір TMP-ға орын бөлеміз міне, былай болсын, міне. Егер де жаңа current size баф сайыздан асып кететін болса, нені үлкейтеміз, жадыны екі есеге, сосын TMP-ға баф сайызбен орын бөлеміз. Иә, дұрыс.
Сосын, мына жерде айтамыз, не, темпиға көшіріп болғаннан кейін айтамыз. Делит, жаң, else-тің алдыңғы несін өшіре саламыз. Сосын айтамыз, else тем болады, темпи. Сосын, current size-ді бірге артылара саламыз болды. То есть, біз мына жерде айттық, егерде жадысы аз болса, жадысын екі есеге үлкейтіп көшіріп бер. Ал егер аз болмаса, онда жай ғана TMP деген массивке орын бөлде. Позишнға дейінгі элементтерді қалай бар солай көшір деймін. Не, қалай бар солай көшір. Позишнға новый объектіні жаз деймін. Сосын, мынаны жаңағы былай істеу керек. Позишнға новый объектіні жаз деген. Так. Позишн... Жарайды, қазір тексеріп көрейікші, қазір қатесін түйе жатармыз мінекей. Мына жерге, мысалы үшін, V1, insert, hello world, дейді. Сосын мына жерге айтамыз бірінші жерге, жас жерейді. Запустим, қазір көреміз мына жерде, қай жерінде қате екенін. Декті да берем бәтем, со біреумен ғана шыға алмайтын сияқтымыз ғой мынаң. Дәкті бүйетсі келесін еге. Так. Т-типті TMP. Else он не может найти неге. Ну, бұл пушбек қой, бұл жерде емес. Else неге көрмей тұр бұл соның ішінде қой. Жүрген метод көне оқып қалып болған. New T-buff size, I тен 0, I кіші position, I++, TMP, T тен болады, LC T. Жетпіс алты, сексен бір. Не қате деп ойлайсыздар, балалар? Сто девяносто два, мынау қате шығар тұр жадыға. If current size. Мына жердегі қате, балалар, да, біз сыртына шығар жібергеніміз деп болып отыр. Түгел сұртына шығаруға болмайды. Жадыны үлкейтеміз, содан кейін барқаны. Үсін көреміз тағы. FNF10-пен. Неге else-ті көргісі емей тұр? Идентификатор не найден деп тұр. Аман бол. Так, реализациядан inline-ді алып тастай, хотя inline-ді тұрған іштеңке жоқ. Insert. Тұрды олмай бізді. 77-де else-ті көргісі емей тұр. 82-де else-ті көргісі емей тұр. Нажди көргісі емей тұр. Нажди көргісі емей тұр. Else ба біздің элементтеріміздің аты? Рей, аман бол. Не қарап отырмыз. Элементтердің аты не болды, балалар бізде? Әрі болды. Сөбірін жұмысын алан ұсындай бады. Әрі болды. Ол else-ті көрмей тұрым деп айтуы да дұрсы негізі. Else деген жоқ ол жерді ақазуайтысы. Мұны кей. Тағы қай жерден. Тағы бір төртінші жерде қатесі болған қазір. Так. Мұны 86-да. Әрі тең болады темпиға. Енді неден қате атлатқы жасаймыз. Остановить атлатқу. FNF10 деп қарайсыздар. My vector. Так, hello-ді қосты.
Мына жерде хатия май вектордың ішінде. Мына каждый раз көрдіңіз ба, біз for-дың ішіне салып қойдық та, бұны for-дың ішіне салуға никаким образом нельзя, біз циклдың ішінде удалять етіп жатырмыз. Бұлай істеуге болмайды. Мынау цикл бізде мына жерде көшіріп болғаннан кейін аяқталып қалу керек. Түсінікті ма, балалар? Хотя, подождите. Мына циклдың денесі қайда басталып тұр? Қарайық. Міне. Мынау артық енді. Мынау артық. Циклдың денесі мында аяқталу керек. Бізде каждый раз лишний delete болып жатыр. Шықты ма, балалар? Бірінші индекске салды ма? Я пайперді қосты ғой деймін. А, сұрақ пен не? Восклицательный знакты қосты. Енді айтайық, давай 0-ші позицияға қостейік. Қосты ма? Қосты. Енді айтайық, давай 2-ге қостейік. Қосты ма, балалар? Қосты. Қосты. То есть бізде insert балалар не істеді? Сработал, да? Бұл insert-тің балалар несі қалай деп ойлайсыздар? Тоже тиімділігі қандай күрделілігі insert-тің? Ол да n итерация жасайды, ол n плюс итерация жасайды. Солай ма? N плюс 1 итерация. Сонда бұның күрделілігі қандай болады? Тоже ON балалар. Түсінікті ма? Так, мынаны мен сіздерге жіберемін. Insert-ті. Сосын, position бойынша удалить ете салады. Find ең оңайы. Find-ті жазу керек па, керек жоқ па? Find. Апай ол бізге қажет болса көрсетіп жібересіз ба? Апай, сосын осы кодтарды бізге сала аласыз ба? Жіберем. Именно вектор деген класстың реализациясын жіберем. Так, енді қараңыз, бізде уақыт қанша әлі бар ғой, иә? Жарайды, енді delete жазып алайықшы. Void delete көрсетілген позиция бойынша. Delete деген көрдіңіз ба, оны нетіп тұр жаңағы. Void remove дей салайық. Конфликтовать етіп тұр. Мына жерде позицияны көрсетем, бұл тоже оңай балалар. Ну, негізінде байқағаныңыздай, қосуға қарағанда удалить еткен қандай болады? Оңай болады, солай ма? Енді былай істейміз, балалар. Удалить еткен ол қандай нәрсе? Мен қазір сіздерге айтамын. Удалить ет деген былай болады ол. Мысалы үшін, мынау менің исходный массивім ғой, да? Егер де маған айтылатын болса, мысалы үшін, қазір мен сіздерге айтайыннан бәрін өшіріп тастайын. Егер де маған айтылатын болса, мысалы үшін, екінші позициядағы элементті удалить ет дейтін болса. Онда мен мына 112-нің орнына жай ғана артындағы элементтерді алдыға қарай, бір орынға қарай жылжып не істей саламын? Әкеле саламын. Көріп отырсыздар ма? Мына позициядан бастап, кейін тұрған элементтің бәрін i-1 позицияға не істей саламын? Көшіре саламын, болды. Сосын current size-ды минусовать ете саламын. Түсінікті ма? Қалай істеу керек мына жерде? Бұл жерде де обязательно міндетті түрде жаңағы массивтің не дейді жаңағы көлеміне, да, размеріне, бағана бір бала айтып еді, массивтің өлшеміне тексеру жасау керек. Бұл жерде бұлай болады. Егер де current size тең болмайтын болса 0-ге. Түсінікті ма, балалар? Сосын мына жерге айтам for integer cos. Ой, for integer айтын болады постқа. Постқа. Ай кіші current size-дан. Ай плюс-плюс. Сосын айтамын мына жерде. Array да. Item тең болады. Array. И қосылған бірге. Барлық кейін тұрған элементтің бәрін не істей салам, балалар? Кейін шегіндіре салам. Түсінікті ма? Просто мына жерге келетте 112-нің орнына келіп не тұра қалады, балалар? Мына жерге? 21. 21 тұра қалады.
21-дің орнына келіп не тұра қалады? 45. 45 тұра қалады, иә. Сондықтан да міне мына жерде мен былай істей саламын. Барлығы келді. Сосын бұның барлығын жаңа көшіріп болғаннан кейін қарын сай не істей салу керек? Бірге кемей салады. Түсінікті ма, балалар? Енді давайте біз ремув жасап көрейік мына жерден. Біз қосатынымызды қостық. Енді айтамыз мысалы үшін. В1 ремув дейік. Айтамаған. 0-ші позициядағы элементті өшіріп тасташ дейм. Енді тексеріп көрейін. Хелло, кетіп қалды ма? Кетіп қалды. Ремувтың күрделілігі қандай деп ойлайсыздар, балалар? Егер мысалы үшін менде 1000 элемент болатын болса, оның 0-ші элементін өшіру үшін мен элементтің барлығын бір орынға кейін шегіндірем, 999 элемент. Сонда ол не болады менде? Оу, n минус 1 деп алатын болса, ана константаны исключительный болады, сонда оу n болады, солай ма? Иә. Вот. Енді ремувтан кейін find-ты жазайық. Find ол өте оңай болар. Кәдімгі линейный поискті вектор ғана жаза саласыздар. Жаза салайын ба сонда да? Void find. Void емес integer, integer. Integer find делік. Сосын мен бұл жерге t, давайте constпен бересілер, чтобы зря копировать етпе үшін солай ма? Элемент. Міне. Енді мен find-тың реализациясын жазатын болсам. Давай не деп тұрмау, да, рефакторинг, быстрое действие, рефакторинг. Міне, мына жерге айтамын. Return минус 1 болады, егер ол массивтің ішінде таппайтын болса, мына жерде бұл айтам. For integer i тен болатын болса 0-ге, i кіші current size-дан, i++, айтам, егер де, Array-дің қандай да бір элементі тең болатын болса, неге ізделінді элементке, онда соның индексін қайтарыса аштейм, return не деймін, i дейм. Түсінікті ма, балалар? Линейный поиск. Енді қараңыз, мен мына жерде ремувты алып тастай салайын, керек емес дейді, мынау жарайды, сияутты тұра берсін. Мысалы үшін айтамын, мысалы үшін. Сияут Вебер файнд дейм. Вебер файнд. Мен бұның үшінде, мысал үшін, нен іздеп жатырмын? World іздеп жатырмын. World деген тексті. Солай ма? End of line. World бар ғой мәң үшінде. Солай ма? World-тың индексі ғана? Шығарып береді, я қазір. Бірді шығарып керек емес па? Бір ғой. Ай. Логит ем ғой. Ал егер де мен жоқ нәрсе ізде десем, world кішәріптен басталатын десем, ол маған не істеп береді? Минус бір шарт береді. Минус бір. Минус бір. Қабалар? Вот. Енді қараңыздар, векторларға өте қатты ұқсайтын структура бар. Бұл структураның, вектордың схемасы DEC деп айтылады. DEC балар векторға өте қатты ұқсайды. Оның ішінде де элементтер өздіксіз орналасқан, және оған да жады тұтастай бөлінеді. Бірақ DEC-тің ерекшелігі, егер де жаңағы векторда элементтер ең басынан бастап орналасса, DEC-ті қайдан бастап орналасады? Ортасына қарай орналасады. Дәл ортасын табады, сосын сол ортасынан бастап элементтерді қойып бастайды. Ол не үшін керек? DEC-та, мысалы үшін, бізде мысалы үшін ең тиімді, вектор үшін ең тиімді нәрсе пушбагер, ол соңына қоса салады. Солай ма? Ал DEC-те алдына қос болғандықтан бұған элементті алдына қосуда тиімді. Түсінікті ма? Сондықтан бұл жерде push front және pop front деген әдістері болады бұл DEC-тің да. Түсінікті ма, балалар? Вот. Келесі нәрсе, балалар, біздерге бонусқа тапсырма. DEC-ке арналған өз реализацияңызды жазуыңыз керек. Егер де DEC-ке арналған өз реализацияңызды жазсаңыз, балалар, сіздерге 4 балл бонус болады. Дәл вектор сияқты полный не жасасыз, полный класс жасасыз. Просто векторда біз элементті жаңа i тең 0-ден бастап орналастырсақ, DEC-те просто на центральный элементтің индексін сана берену керек. Индекстің бәрін относительно, то есть соған негізделіп аласыздар. Келесі апта. Бұны қашанға дейін орындау керек? Бұны, келесі аптаға шейін орындау керек.
Не, бұл негізі өте қызық тапсырма балалар. Мен ана кейде бұрын мүмкіндігім болған мысал үшін 3 сағатта өткізетін бе лекциялар. Сол кезде мен түгел жазып беретінмін дек, бәрін түгел. Мынасы бітті менде 50 уақ минут. Апай сосын сервис үшті салдыңыз ба? Салып қойдым. Записті тоқтата салсаңыздар болады балалар.